перизат ашық және көп таңдау бар сұрақтардан тұратын сауалнама жүргізуге тест құрыпты төмендегі диаграмма осы екі типті сұрақтардың сандарының қатынасын көрсетеді екен таңдау мүмкіндігі бар сұрақта бірнеше жауап нұсқасы беріледі де сізге соның ішінен бір немесе кейде бірнеше жауапты таңдау керек болады ал ашық жауапты сұрақта сізге жауабыңызды ашық түрде яғни тереңірек қалай деген сияқты сұрақтарға жауап жазасыз осы сауалнамадағы сұрақтар таңдау мүмкіндігімен тест түрінде және ашық жауап жазатын түрде екен енді осы сұрақтардың қатынасы бағанды мына диаграммада көрсетілген бұл бізге әрбір бір екі үш төрт бес бес ашық сұраққа бір екі үш төрт төрт көп таңдауы бар сұрақтар бар екенін білдіреді немесе әрбір төрт таңдау мүмкіндігі бар сұрақтарға бес ашық сұрақтан екенін білдіреді бірақ бұл бізге сауалнамада неше сұрақ барын көрсетіп тұрған жоқ жай ғана екі түрлі сұрақтардың бір біріне деген қатынасын көрсетеді енді мына кестеде не дейді кестеде көп таңдау бар және сауалнамадағы барлық сұрақтардың кейбіреуінің ғана сандарын көрсеткен дейді диаграммадағы қатынасқа сүйене отырып кестеде бос тұрған орындарды толтырыңыз дейді әдеттегідей видеоны тоқтатып қойып осы есептің жауабын өзіңіз ойланып көріңіз жақсы енді назар аударайық мына жерде барлық сұрақтар деп жазулы тұр екен яғни таңдау мүмкіндігі бар сұрақтар мен ашық сұрақтар деп тұрған жоқ барлық сұрақтар деп тұр ендеше бұны шығару үшін тағы бір бағанды диаграмма құрастырайық ол енді барлық сұрақтардың қатынасын көрсететін болсын мысалға бізде 5 ашық сұрақ 4 бес сосын оған тағы да төрт сұрақ қосылады бір екі үш және төрт сонда барлығы бізде тоғыз екеуін қоссақ тоғыз сұрақтан болады екен мына жерге барлығы деп қояйық сонда көп таңдау бар сұрақтардың көп таңдауы бар сұрақтардың барлық сұрақтарға деген қатынасы төрттің тоғызға деген қатынасы болады екен сонда кестедегі бірінші жолда егер де бізде сегіз таңдау мүмкіндігі бар сұрақ бар десе онда бұл төрттен нешеу деген сөз төртті екіге көбейткенде сегіз болады ендеше тоғызды да екіге көбейтуіміз керек сонда 18 болады. Бұл әлі де тең қатынастар. 8-дің 18-ге қатынасы 4-тің 9-ға қатынасымен тең. Ал екінші жолда бізге барлық сұрақтардың санын беріпті. Ал жарай, 9-дан 45 шығу үшін біз 9-ды 5-ке көбейтсек, 45 аламыз. Ал енді екінші жағында 4-ті мі? 5-ке көбейтуім керек. Бұны да 5-ке көбейтсем 20 болады екен. Сонда 20-ның 45-ке қатынасы. Сөйтіп біз болдық.